Армысыз көрермен, эфирде ғажап әлем бағдарламасы және оның жүргізушісі Әсемгүл Арман. 5 жасында әлемдегі 7 тілді білетін балалар бар десек сенесіз бе? Ал Аляскының туын кішкентай бала ойлап тапты десемші? Сену қиын, иә? Бірақ әлемде бұндай балалар бар. Көбіне біз оларды вундеркинд деп жатамыз. Жалпы вундеркинд балалардың көп екендігі түсінікті. Әйтсе де, осы вундеркиндтер өсе келе таланты кеміп, томаға тұйық болып қалады дегенде пікірлері де жиі кездеседі. Вундеркинд неміс тілінен енген сөз түп нұсқасы «Дез вундеркинд». Аударғанда ғажайып бала деген мағынаны білдіреді. Бұл сөз өте білімді, талантты балаларды айтқанда қолданылады. Мәселен, Эссен қаласында тұратын Ники деген бала 1,5 жасында әріп танып, 2 жасында оқи бастаған. Қызық. Әкесі биолог, 7-ге толған кезде баласы әкесінің кітапханасындағы ғылыми кітаптармен шұғылдана бастаған. Ол бала түгілі үлкен адамдар ұғалмайтын ғылыми дүниелерді түсініп, оқитын дәрежеге жеткен. 6 жасар Қытай баласы Ли Сиабон мүлдем ғажап. Ол 3 жасында 2 шайдың төңірегінде 3600 иероглифті үйреніп алған. Содан кейін әке-шешесі 1-ші сатыдағы мектепке берген екен. Ол оны 1 жылда бітіріп шыққан, 6 жасында 2-ші сатылы мектепке көшкен. Вьетнам баласы Фам Хуан Чоу 3,5 жасында математика есептерін шығара алатын болған. Газет журнал оқып, жаза алатын дәрежеге жеткен. Соның бәрін 3 жасар балдырған мектепте оқитын тәтесіне үйреткен екен. Ирандық Мухаммед Кашесвисан жоғары мектептің 36 пәнінен диплом қорғаған. Енді университетте жаратылыстану ғылымдарынан сабақ береді. Ол ағылшынша, французша, немісше таза сөйлейді. Онымен қоса эксперантын да біледі. 16 жасар ғалымды талай ел өздеріне шақырып, кафедра меңгерушісі болуға да ұсыныс жасаған. Акрити Асвал әлемдегі ең жас дәрігер атанған үнді баласы. 5 жасында ол анатомияны толық меңгеріп, 7 жасында өзінің алғашқы хирургиялық операциясын жасаған. Кішкентай балдырғанның қабілетін байқаған дәрігерлер оның жан сақтау бөлмесіне өздерімен бірге кіруіне рұқсат етеді. Ол операция барысында өз ерекшелігін профессорларға дәлелдеп шығады. 7 жасында бір қарапайым отбасы қызының еміне қаражат таппай, Акриттен көмек сұрауға мәжбүр болады. Кейін операция сәтті өтіп, қызды емдеп шығады. Қазіргі таңда Акрити Асуал медицина университетінің ең жас студенті. Пабло Пикассо сөйлеуден бұрын сурет салуды бастаған екен. Ол ең алғаш әкесінен ымдап қылқалам сұрап, сурет салуға машықтанған. 12 жасында кез келген бейнені шынайы түрде сала бастаған. Ол өнер мектебіне қабылдау сынағын бірақ күнде тапсырған, ал өзгелері болса, бұл үшін айлап жүретін болған. 16 жасында алғашқы көрмесі өтсе, 20 жасында әлемдік көрмесін дүйім жұртқа ұсынған. Әлемдік классика мәз саған. Говард Филлипс Лавкрафт мистикалық әдебиеттегі танымал тұлға. Ол 2 жасында оқып, 6 жасында салмақты әрі қиын өлеңдер жаза бастаған. Өте аурушаң бала жас кезінен баршаны қорқытатын образдар ойлап тауып, қорқынышты бейнелерді ол өзінің түсінен алып отырған. Бұл бір жағынан оның отбасы жағдайымен де тікелей байланысты болған. Вольфганг Амадей Моцарт тек қана әлемдік композитор ғана емес, әлем тарихындағы ең танымал вундеркинд. Ол 4 жасында фортепианода ойнаған, ал 5 жасында өзінің алғашқы музыкалық пьесаларын жаза бастаған. 8 жасында өзінің алғашқы симфониясын жазып бітірген екен. Окита Содзи. Бұл жапониялық вундеркинд өзгелерден интеллектуалдық қабілеті жағынан асып тұрмаса да, он ешкім жең алмаған. 9 жасында семсерлесу өнерін жетік меңгерген. 12 жасында ең танымал шеберді жеңіп, 18 жасында ресми түрде соғыс өнерінің шебері ретінде мойындалған. Ким Унг Йонг. Гиннесті рекордтар кітабына сенсек, кореялық Ким Ун Гьонг әлі күнге дейін әлемдегі IQ 210 пункті құрайтын жалғыз ақылды адам саналады. Ол 3 жасында университеттің физика факультетінің студенті атанып, 6 жасында жоғары деңгеймен бітіріп шығады. 7 жасында ақыштың ұйымына жұмысқа шақырылған. 15 жасында докторлық атағымен көптеген жетістіктерге жеткен.
Біздің елімізде де түрлі салаларда өздерінің данышпандық қабілеттілігімен ерекшеленіп жүрген балалар жетерлік. Ендеше назарларыңызға солардың бестігін ұсынайықшы. Данияр Құрманбаев. Данияр кез келген сандармен математикалық есептерді компьютерлік жылдамдықпен ойша шығара алады. Ол әлеуметтік желге салынған видеодан кейін танымал болған. Бейнежазбада 9 жастағы Данияр ересек адамның тапсырмасымен сандарды ойша қосып азайтады. Бибісара Саубаева. 12 жастағы Бибісара классикалық шахматтан әлемнің төрт дүркін чемпионы. Шахматта оны спорт шеберлері, ең ересек ер адамдарда жиналмады. Бибісараны шахматқа 4 жасында атасы үйреткен екен. Содан бері оқушы қыз бұл ойынға күніне 8 сағатын арнайды. Ол 6 жасында Астанадағы чемпионатта жасы үлкен қыз балалармен ойнап, бірінші орынды иеленген болады. Жансая Абдымәлік. Ол төрткіл дүниеге шахмат патшайымы, әрі әлемдегі ең жас гроссмейстер қыз ретінде танымал. Жансая 6 жасында Алматыдағы біріншілікті отып, бір жылдан кейін ел чемпионы болды. Сәл кейінірек Азия және әлем чемпионы атанды. 2013 жылы FIDE Азиялық Федерациясы Жансая Абдымәлікті 20 жасқа дейінгі Азияның ең үздік шахматшысы деп таныды. Жамбыл Дүйсенов. Бүгінгі күні Жамбыл Дүйсенов көптеген ақын ағаларының ықыласына бөленіп жүр. Ұлы ақын Жамбылдың есімін арқалаған жас дарынның өлеңдері жалындап тұр. 9 жасында оның «Періште тілек» атты жинағы жарыққа шықты. 2 жасында ол барлық әріптерді жатқа білді, ал 5 жасында ата-анасына арнап өлең жаза бастаған. Жамбыл ерте жасынан газеттер мен журналдарды оқуға қызығушылық танытты. Алдияр Божбанов. Жастарын. Көптеген балалар компьютерлік ойындарда жаңа деңгейлерді бағындырумен айналысып жатқанда, қарағандылық оқушы бала жасыл экономика бойынша жаңа жобалар үшін идеялар ойлап табуда. Эко-қалашық, жел күн электростанциясы және әмбебап қуаттандыру құралы. Мұның барлығы Алдияр ойлап тапқан жобалар. Ол 6-шы сыныпта арнайы құрылғының көмегімен органикалық қалдықтарды газға айналдыруды және одан жылу мен электр жарығын өндіруді үйренді. Алдияр мектепке 4 жасында барды. Ол өзінің барлық идеялары өндірістік қолданысқа енетініне үмітті. Кез келген баланың бойында дарын болады. Бірақ баланың жеке дара қасиеттерін дамыту үшін дарынды атана бола білу қажет. Ғажап әлемнің кезекті шығарылымы аяқталды, қымбатты көрермен. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.